Арал ауданына қарасты Аққұлақ елді мекенінде ауызсу желісі іске қосылды. Енді тұрғындар тіршілік нәрін тасып ішпейді, әрбір үйде су сарылдап ағып тұр. Теңіз аймаққа жұмыс сапарымен барған облыс әкімі ауылдағы ағайынның қуанышына ортақтасты. Сондай-ақ қуаңшылықтан қиналған халықпен кездесіп, ұсыныс пікірлеріне құлақ түрді, мамандармен сөйлесіп, мәселені шешу жолдарын қарастырды. Тақырыпты осы өңірде жүрген тілшіміз Әкімжан Жолтаев сабақтайды. Бүгін де Арал ауданының 82% сапалы сумен қамтылған. Дегенмен Шалғайдағы бірнеше елді мекен тұрғындары тіршілік нәрін шахталық құдықтардан және тасымал арқылы тұтынады. Қазіргі күні бұл мәселені шешу мақсатында қаржы бөлініп бірнеше жоба жүзеге асырылуда. Осындай ауқымды жобаның нәтижесінде Аққұлақ ауылында 4785 метр магистральды су желісі тартылып, ескі су айдау стансасы күрделі жөндеуден өтті. Енді міне барлық үйде таза әрі сапалы ауыз су ағып тұр. Бұған дейін тіршілік нәрін тасып ішкен тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Суды бұрын дәриядан тасып ішетін біз 2006 жылы мына Сарбұлақ суы келді ауылға. Сонан бері трактормен тасиды мына Сарбұлақтан. Сон трактордан кейін мына водовоз келді ауылға. Водовозбен таситын Аққұлақ елді мекеніне суды. Енді міне ауылымызға қуанышты су келіп, үйімізде су ағып тұр. Қуаныштымыз. Рахмет. Облыс әкімі мұнан соң Аманөткел ауылында болып ардагерлермен кездесті. Сырбеткейдегі елді мекендерде де қуаңшылықтың зардабын тартып отыр. Себебі жайылымда төрт түлікке талғажау олар шөп жоқ, ал судың тұздылығы басым. Тұрғындар сондықтан қолдағы барынан айырылмас үшін аймақ басшысынан көмектесуін сұрады. Судың құрамы тексерілді лабораторияда, бірақ осының тұздылығы басым деп тұздылығы. Өйткені малдың іші кетіп жатыр, әлі жоқ малда. Аяғын салып су жалайып іше алмайды. Сондықтан да сіздің өтініш осы елдің атынан және мына темір жолдың бергі өтіп мынау қамбаштың жартысы Амалкөлдің 80% малымыз мына қырда, соған бір скважина көмектессеңіз, соған бір ықпал жасасаңыз. Мамандардың сөзінше төрт түлікті қыстан аман есен алып шығу үшін ауданға 9095 тонна шөп керек. Қазір бірінші кезекте осы мәселені шешу жолдары қарастырылуда. Бүгінгі күнге дейін көршілес аудандардан 1767 тонна жоңышқа, 50 тонна жем әкелінген. Алдағы күндері қосымша 406 тонна жоңышқа мен 60 тонна арпа келеді деп жоспарлануда. Егер төтенше жағдай жарияланса, ең әуелі осы проблема шешіледі және 15 су ұңғымасы қазылып, бірнеше каналда тазартылады. Сондай-ақ Бұрмақалақ учаскесіндегі аспай су ағысы қайта қалпына келтіріледі. Егер арна бөгеліп, жоба жүзеге асса, Ақшатау Қамыстыбас көлдер жүйесі толтырылып, Аманөткел, Райым, Жетеспей, Қамыстыбас, Жаңақұрылыс ауылдық округтеріндегі жайылымдық, шабындық жерлерге су шығады. Гүлшара Әбдіқалықова жауапты сала басшыларына бұл жұмыстарды бақылауға алып, бекітілген алгоритмге сәйкес жұмыс жүргізу керектігін айтты. Енді облыстық деңгейде жаңағы төтенше жағдай жариялау аудан бойынша құжаттары дайындалып бір процедурасы жүргізіліп жатыр. Соған байланысты қосымша ақша бөліп мына малшыларға жеткізіп беру, жаңағы көлік шығындарын соны өтеу бойынша шешіп береміз. 15 ұңғыма мәселесі қаралды, 15 ұңғыма мәселесін қолға аламыз. Қазір соның құжаттарын дайындап жатырмыз. Одан басқа Қамбаш көлін суландыру бойынша ол жерде дамбы салу мәселесі тұр. Онымен министрлікпен келісім бар. Жақында министрліктің басшылары келді. Қазір оның да құжаты дайындалып өтіп қалды. Әрі қарай қаржы бөлу мәселесіне байланысты министрлікке ұсыныс береміз. Аймақ басшысы сондай-ақ Қамбаш көлінің жағасында кәсіпкерлермен кездесіп, туризмді дамыту мәселесін талқылады. Әрине, мәселенің басы суға келіп тіреледі. Егер Қамбаш бұрынғыдай толса, кәсіпкерлікте туризмді де дамытуға болар еді. Қамбаш көлінің деңгейін сақтау ол су командалық режиміне байланысты. Жаңа тоспа жайлы естіп отырмыз. Болашағымыз сол тек қана суға байланысты. Енді туризм жағдайына келсек, біз осы салада 98 жылдан бері келетін осы елдің тумасымын. Бізге бірінші ірі туристік ресурс орталық керек. Жаңа жол салу мәселесі ол да шешіледі Құдай қаласа, бірақ соның екі қақталына бір леса қаласа болса. Енді қазіргі бірінші мәселе мына малдар өлімі болды, шығыны болды. Соған байланысты мына МЧС арқылы қазір күттірмейтін мәселелерді шешеміз. Сосын жаңа айтқандай жол мәселесі бар, басқа каналдарды тазалау мәселесі бар, оның бәрін шешуге болады.
Облыс әкімінің сапары ауданның Қырбеткейіндегі елді мекендерде жалғасты. Сазды Қарақұм ауылдарының ардагерлерімен кездесіп, мәселелерін тыңдап. Шалғайдағы тұрғындар үшін ең басты проблема жол қатынасы. Мәселен, Саздыға кіреберістегі 21 шақырым жолға асфальт төсеу қажет. Мынау тас жол шамал дірден кіріп қалды, бұдан да бірақ жақсылық болды. Машина келіп жатыр, шөп алып жатырмыз, осымен келіп, алыстан келген шөптерді. Ben sonra asfalt bulsa diye bir utmuş ver. Olsa halkın, emme ağulumuzun, yerimizin tileği. Olsa siz son kumuk verseniz, olsa asfalt serpeseniz, mümkünçülük bulganınca. Respublika'ya kadar ısınıp koyduk. 2022 yılın kestesini kırgızdık yolda. Ne güzel taş yol, şimdi bunun üstüne tolka asfalt bana gerek. Ya, kurduk yolda. Жаңағы өтінім жасап жатырмыз. Енді биылға үлгермейді, өткені бұл сезоны бар бұл өзіне. Келесі жылға енді заявка беріп, республикамен жұмыс істеуге тырысамыз. Ал 2018 жылы басталған аудандық маңызы бар Самара Шымкент Жақсықылыш Тоқабай Абай автомобиль жолы биыл аяқталады. Тиісті қаржы бөлініп, қазіргі уақытта құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Құрылыс басында болған облыс әкімі мердігер мекеме өкілдеріне сапаға ерекше мән беруді және мерзімінде бітіру керектігін тапсырды. Ұзындығы 83 шақырым құрайды, ені 6 метр, бәрі сіңіпке байланысты. Қалыңдығы 6 сантиметр. Қазір осығанда 60-70% жобасы жұмыстар жүріп жатыр. Бұның жұмыстарын бәрін толықтай аяқталғаннан кейін ұлттық сапа орталығымен лабораториялық несімен бәрі қабылданатын болады. Гүлжер Әбдіқалықова сонымен қатар Қарақұм дәрігерлік амбулаториясында болып, екпе жұмыстарының қалай жүргізіліп жатқандығын көрді. Вакцина салдыруға келген тұрғындармен сөйлесіп, сақтық шараларын барынша күшейту керектігін айтты. Қазір әлемде мутацияланған вирус пайда болды. Сондықтан дер кезінде екпе салдырып, ауруға қарсы тұруымыз қажет. Сонда ғана індетті ел болып жеңеміз. Әкім Жолтаев, Нұржан Мұзарапшин, Рамазан Жүсіпбек, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.